Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі келесі қарастыратын тақырыбымыз екілік қосындылауыштар деп аталады. Дәрісімізде біз негізгі мына сұрақтарға тоқталамыз. Екілік арифметика ережелері, екілік қосындылауышта нүктесі бекітілген түрде көрсетілген сандарды қосу, тура кодтың екілік қосындылауышы, қосымша кодтың екілік қосындылауышы және кері кодтың екілік қосындылауышы. Кез келген электрондық есептеуіш машинаның арифметикалық логикалық құрылысының негізі ретінде қосындылауыш немесе азайтатын құрылғы алынады. Қосындылауыш екілік екі цифрларды қосу амалын орындайтын цифрлық электронды құрылғы. Бұл құрылғыны екілік қосындылауыш деп атайды. Арифметикалық әрекеттерді орындағанда әрқашан екі немесе одан да көп сан қатысады. Арифметикалық амал нәтижесінде жаңа сан пайда болады. Мұндағы арифметикалық әрекет таңбасы қосу, азайту, көбейту, бөлу осылардың біреуі болуы мүмкін. Операнд цифрасы автоматта орындағанда арифметикалық амалға қатысатын сан. Цифрлы автомат сандардың автоматтық бейнелеріне ғана емес, санның автоматтық бейнесі операнд болып табылады. Бүтін санның тура коды келесі жолмен алынады. Сан екілік санау жүйесіне ауыстырылады. Содан соң екілік санның сол жағында оның мәніне әсер етпейтін және берілген типі болатындай нөлдерімен толтырылу қажет. Міне 16 саны ондық санау жүйесінде беріліп тұр. Жағында теңдіктен кейінгі беріліп тұрған сан ол екілік санау жүйесіндегі берілуі. Алынған кодтарды 16-лық санау жүйесінде қысқаша былай да жазып оқуға болады. Өздеріңіз көріп отырса, келесі теріс санның қосымша коды. Теріс санның қосымша кодын алу алгоритмі келесіде болады. Бірінші, санның модулінің тура кодын жазасыз. Оның нөлін 1-ге, 1-ді 0-ге ауыстыру қажет, немесе инвертировать дейді, инверстеу. Инверстенген кодқа 1-ді қосу қажет. Мысалы, -35 санын алатын болсақ, интегер типіне қосымша коды, яғни санның тура коды мына түрде болады. Ал инверст коды, нөлдерді немен ауыстырамыз? Бірлермен ауыстырамыз, не қарап отырсаңыздар. Мына тұрғыда болады. Ал қосымша коды біз нені қосамыз? Кодқа 1-ді қосамыз, е? Міне соңында 1-ді көріп отырсыздар. Бұл қосымша коды. Санның қосымша коды. Алған санның қосымша кодын алсаңыз, алдымен оның таңбасына қарайсыз. Егер сан 10 болса, оның кодын 10-дық санау жүйесіне келтіресіз. Ал теріс болса, онда келесі әрекетті орындайсыз. Инверттенген кодтан 1-ді алу қажет. Оның 0-ін 1-ге, 1-ді 0-ге ауыстыру қажет. Оның кодын 10-дық санау жүйесіне келтіресіз. Алынған санды минуспен жазасыз. Қосымша кодқа сәйкес жазу үшін жоғары разрядқа 0 жазылғандықтан оның жауабы 10 болады. Сан коды 16. Мұнда теріс санның коды жазылған. Сондықтан да алдына не қоямыз, арада минусты қоямыз. Сонда А, Б, С мына алгоритмге сүйенсек, жауабында бізге қандай саны шығады? 52, яғни -52 саны. Екілік арифметика ережелері. Электрондық есептеуіш машинасына түсетін ондық жүйедегі сандар процессор олардың екілік эквивалентіне түрлендіреді. Яғни, бағдарлама байланысты ақпараттарды өңдегеннен кейін процессор екілік түрде алынған нәтижелерді ондық санау жүйесіне қайта түрлендіреді. Ондық сандық екілік эквивалентінде амалдар қолданғанда процессор екілік арифметика ережелерін басшылыққа алады. Себебі, екілік санау жүйесінде арифметикалық амалдардың орындалуы қарапайым. Біздер алдыңғы дәрісімізде санау жүйелерін өткен кезімізде осы екілік санау жүйесіне нақты тоқталған болатынбыз. Ол кезде де осы қосу, азайту, көбейту кестесі берілген болатын. Тағы да мен мұнда келтіріп отырмын.
Екілік қосындылауышта нүктесі бекітілген түрде көрсетілген сандарды қосу. Яғни тура кодтың екілік қосындылауышы үлкен цифрлық таңбалық разрядтың арасында разрядтық тасымалдау тізбегі болмайтын қосындылауыш. Тура кодтың екілік қосындылауыш таңбалары бірдей сандарды қосты. Яғни мұндай қосындылауыш алгебралық қосу амалын орындай алады. Операндтар берілсін десек, мұнда разрядтық таңбалар, ал А, И, Б, И кескіндердің цифрлық разрядтары. Қосындының таңбасы қосылғыштың таңбасына ие болады, ал нәтиженің цифрлық бөлігі операндтардың цифрлық бөліктерін қосқанға тең. Мысал ретінде А саны берілді, және В саны тура кодтың қосындылауышында қосу керек. Міне тура кодтың деп қасынан белгілеп отырып, сонда міне 0 қосылған 1, 1, 1 қосылған 0, 1, 0 қосылған 1, 1, 1 қосылған 0, 1, сонда не болады? 0 бүтін 10-ыңнан 1111. Тура кодтың екілік қосындылауышында сандарды қосқанда операндтардың қосындысының абсолют мәні бірден асып кететін жағдай болуы мүмкін. Онда автоматтың разрядтық торының толып кетуі мүмкін деп айтамыз. Толып кету белгісі қосындылауыштың цифрлық бөлігінің үлкен разрядынан тасымалдау бірлігінің бар болуы. Қосымша кодтың қосындылауышы, қосымша кодтағы сандардың кескіндеріне амалдар қолданатын қосындылауыш. Қосымша кодтың екілік қосындылауышының ерекшелігі цифрлық бөліктің үлкен разрядынан таңбалық разрядқа разрядтық тасымалдау тізбегінің бар болуы. Сандардың қосымша кодтарының қосындысы нәтижесінің қосымша кодына тең болады. Мысал ретінде, мысал А, минус 0,10011, В, 0,10100 сандардың қосындысын табу қажет бізге. Яғни қосымша кодты есептеп жатырық. Яғни нешеге тең? Минус 0,10011. Теорема. Сандардың қосымша кодтарының қосындысы нәтиженің қосымша кодына тең. Дәлелдейтін болсақ, сандар жылжымалы нүкте түрінде берілген деп есептейік. Мүмкін болатын жағдайларды қарастырамыз. Бірінші жағдай А да В да оң болуы мүмкін, қосындысы бірден кіші. Екінші жағдайда А кіші 0-ден В үлкен 0-ден, А-ның модулі В-дан үлкен. Үшінші жағдайда А кіші 0-ден В үлкен 0-ден, А-ның модулі не В-дан кіші. Сонда бұл қосындының мәні көден үлкен болғандықтан таңбалық разрядтан бірді тасымалдайды. Бұл қосындыдан көбірлікті алғанмен тепе-тең, яғни нәтиже тең. Төртінші жағдайда қарап отырсаңыздар, А кіші 0-ден, В үлкен 0-ден, А қосылған В-ның модулі кіші 1-ден. Мұнда нәтиже теріс. Сонымен теорема разрядтық тордың толып кетуі болмайтын барлық жағдай үшін орындалады. Бұл сандардың автоматтық кескіндерін екілік арифметика ережелері бойынша қосуға мүмкіндік береді. Дәріске сәйкес бекіту сұрақтары беріліп отыр. Назарларыңызға рахмет.